Украиналық депутаттар мен кәсіпкерлер отбасыларымен бірге ел астанасы Киевте шұғыл кетіп жатыр. Олар қазіргі үкімет тізгін ұстаған аймақтар партиясының қалаулары және билікке жақын саясаткерлер мен кәсіпкерлер. Бұл туралы Украинская правда басылымы хабарлады. Жергілікті баспасөз тілшілері Киев әуежайларындағы чартерлік рейстердің жолаушылар тізімін қолға түсіріпті. Сондай-ақ жоғарғы рада Украина азаматтарына қарсы күш және кез келген қару түрін қолдануды тез арада тоқтатуды талап етті. Бұл тыйым елдің барлық қауіпсіздік қызметі ішкі істер министрлігімен басқа да әскери құрылымдарға қатысты енгізілді. Айта кетейік, соңғы ақпарат бойынша Киевтегі тәртіпсіздіктерден 80 адам қаза тапты, ал жарақат алғандар қатары 600-ге жуықтады.